Сәлеметсіздер, бүгін біз сіздермен бисквит жасаймыз фисташковый. Ол үшін бізге жұмыртқа қажет болады. Одан соң қант қажет болады. Сүтіміз қажет болады. Фисташковый ұн, разрыхлитель, сұйық май және де ұн. Кеттік, бастаймыз. Біз осылай миксерімізге барлық жұмыртқаны жарып алдық. Одан соң бетін жауып, бірінші көпіршіктер шыға бастағанша миксерімізді қосып қоямыз. Көпіршіктер пайда бола бастаған кезде осылай қантымызды шетінен қосып, біз 3 есе ұлғайғанша осылай күшін көбейтіп отырамыз. Біздің массамыз 3 есе көтеріледі. Мінекей осындай. Осыған біз жаңағы сүтімізбен сұйық майымызды қосамыз. Көп араластырмаймыз. Біраз араластырғаннан соң бұны біз өшіретін боламыз. Оның ортасында біз осылай ұнға разрыхлителімізді қосып араластырып аламыз. Осын араластырып алған соң миксерімізді өшіріп, бір шетіне қарай алып қоямыз. Енді бізге миксер керек емес. Біз қолымызбен, лопаткамен, көмегімен астынан үстіне қарай араластырамыз. Бұл массамыз бізде түсіп кетпеуі керек. Ұнымызды бірден салмаймыз. Бірінші бір жартысын салып аламыз. Астынан міне осылай үстіне қарай араластырып, жақсылап араластырып аламыз. Одан соң екінші бөлігін қосамыз. Біз бұл массаны жақсылап тұрып араластыруымыз керек. Себебі бір түйіршік қалмау керек. Осылай жақсылап тұрып араластырғаннан кейін біраз ғана отырады массамыз. Осы массаның үстіне біз фисташковый ұнымызды бірден барлығын саламыз. Барлығын описанияда қалдырып кетемін. Пешіміз 180 градуста қызып тұру керек. Осылай фисташковый мен ұнымнан цветі ұнамаған соң жасыл краситель пищевой қостым. Осы массамызды екіге бөліп, осылай пісіріп аламыз. 180 градуста 30 минут 20 минутта пісіріп аламыз. Әркім пеші әртүрлі. Міне осылай болып пісіп шығады. Бәрін описанияда қанша қалатынын қалдырып кетем жазып. Осылай бетіне шапочкасын алып тастаймыз. Мінекей ортасы пористый болып шығады. Кереметтей болып иісі. Ортасын екіге бөлеміз. Екіншісінде бетіндегі шапочкасын алып тастап, оны да екіге бөлеміз. Міне бізде 2 бисквиттен 4 корж шықты. Арнама тіркеліп, комментарий жазып, лайк басып кетіңіздер.